Сәлем талан, ал дайындықтарыңыз қалай? Алаңдайсыз ба, уайымдайсыз ба? Ал біз сіздерге ұбытыны қалай тез өткізуге болатындығын туралы бірнеше кеңестер дайындадық. Менің атым Елдана, және де біз бастаймыз. Ол математика туралы бәрін біледі. Ол логарифмдермен ұйықтап, логарифмдермен оянады. Ол ұйықтап жатқанда да тестік тапсырмаларды және олардың шешімдерін көреді екен. Ол Ерік Шырыбекұлы, алгебра және геометрия пәнінің мұғалімі. Бүгін бізбен ОБТ-дағы лайфхактармен бөліседі. Сәлем достар, мен Ахметов Ерік, Талан академиясының математика пәнінің мұғалімімін. Оқыту тәжірибем 7 жыл. Бүгін біз оқушылардың теңсіздіктер тақырыбындағы ең көп жіберетін 5 қатесі туралы сөйлесетін боламыз. Сонымен бірінші қателігі, бізде ортақ бөлім дайын тұр, бұл жерде оңай. Ортақ бөлімді жазамыз. Және барлығының шығаратыны ол 2x минус 4. Минусты көреді x-тің алдындағы. Минус x деп жазады да, мына жерде минус 4-ті осылай қалдырып кетеді. Бұл жердегі ең үлкен қателігі ол мына жердегі таңбаны ұмытып кету. Мына минус, мына бөлшектің алымында тұрған екі өрнекке де әсер етеді. Сондықтан бұл минус x және мына жерде минус пен минус плюс таңбаны береді. Сонымен екінші қателік. Ол мынандай сызықтық теңсіздіктерді шығару барысында пайда болады. 3x теңдіктің сол жағына өткен кезде минус 3x, яғни минус 5x, минус 4 оң жаққа өткен кезде таңбасы плюс болады, 6-мен қосылады, 10 болады. Енді осы жерге келген кезде ол оқушы қазір 10-ды минус 5-ке бөледі. Сол кезде минус 2-ні шығарады, бірақ бұл жердегі ең үлкен қате мына таңбаның өзгеретінін, яғни кері жаққа ауысатынын ұмытып кетеді. Есте сақтаймыз, теріс санға бөлген кезде де, көбейткен кезде де мына таңба кері жаққа ауысады. Сонымен үшінші қателік. Ол мынандай квадраттық теңсіздікті шығару барысында пайда болады. Оқушылардың 99% осы қатені жібереді. Олардың барлығының жазатыны x үлкен плюс минус 3. Мынау нәрсе ең дөрек нәрсе деп айтсам болады. Мына нәрсені мен көрген кезде шынымды айтайын қаным қайнап орным келіп кетеді. Бұндай нәрсені жазуға мүлдем болмайды. Бұл есепті қалай шығару керек, қалай дұрыс болады? Бірінші жолы ол 9-ды теңсіздіктің сол жағына жіберіп, минус 9 деп жазып, ары қарай біз 7-ші сыныптағы формуланы еске түсіреміз. А квадрат минус Б квадрат. Сол арқылы x азайтылған 3, x қосылған 3 деп жазып алсақ болады. Енді мынау кәдімгі өзіміздің білетін интервалды теңсіздік. Яғни жеке-жеке 0-ге теңестіру керек. Яғни x тең 3 болады, x тең минус 3. Міне осылай жазып, ары қарай аралыққа саламыз, минус 3, плюс 3, таңбаларын қоямыз, плюс, минус, плюс, 0-ден үлкен болғандықтан біз оң аралықты аламыз. Яғни есептің жауабы минус шексіздіктен минус 3-ке дейін, 3-тен плюс шексіздікке дейін. Міне дәл осылай шығарылуы дұрыс болады. Сонымен төртінші қателік ол иррационал теңсіздікті шығару барысында пайда болады. Мына теңсіздікті деңгейі өте жоғары оқушылардың өздері қате шығарып қояды кейде. Ол не үшін? Мына жерде терістан тұрған үшін. Көп оқушылардың жасайтын қатесі екі жақты квадраттайды. Яғни x қосу 1 үлкен минус 2-нің квадраты 4 деп, x үлкен 3 деп, яғни есептің жауабын 3-тен плюс шексіздікке дейін деп шығарады. Мынау өте үлкен қателік. Бұлай жасауға болмайды. Бұндай кезде біз есте сақтаймыз, иррационал теңсіздік оң саннан үлкен болған кезде біз жай ғана мына өрнектің, яғни иррационал теңсіздіктің анықталу облысын ғана алсақ жеткілікті. Яғни x үлкен немесе тең минус 1-ден есептің жауабы минус 1-ден плюс шексіздікке дейін болады. Сонымен соңғы 5-ші қателік ол мынандай рационал теңсіздікте болады. Бұл теңсіздікті былай қарағанда оңай көрінгенмен мұғалімдердің өздері қате шығару мүмкін. Яғни ол қалай? Барлығымыз бөлшек көргеннен кейін ортақ бөлім береміз. Яғни 2-нің астында 1 бар. Сондықтан біз ортақ бөлімге x-ті береміз. Яғни ары қарай бізде не жазылады? 1 үлкен 2x деп осы жерден өте үлкен қате жібереміз. Былайынан жасауға
болмайды. Неге? Өйткені бөлшектің бөлімінде бізде айнымалы x бар. Бұндай кезде біз қалай шығарамыз? Мына сол оң жақта тұрған 2-ні сол жаққа таңбасын өзгертіп алып келеміз. Енді ортақ бөлімді береміз x. Ортақ бөлімді ұмытып кетуге болмайды. Мына жерде сол нәрсе жасалды. Ортақ бөлім жоқ болып кетті. Яғни бізде ары қарай не болады? 1 азайтылған 2x үлкен 0-ден. Енді ары қарай қалай шығарамыз? Мына жерде x-тің алдындағы теріс таңба тұрған үшін біз минус 1-ге көбейтеміз. Бөлшектің алымын соңғыдан ол таңбалары өзгереді. Сол үшін алдындағы қате 1 қатеде айтқандықтай мынау таңба өзгереді. Енді жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. Яғни 2x минус 1-ді 0-ге теңестірсек, бізде x 2-ден 1, x-ді 0-ге теңестірсек, x тең 0-ге. Енді ары қарай өзіміз білетін интервалдар әдісімен шығарамыз. 0, 2-ден 1, таңба плюс, минус, плюс, 0-ден кіші болса, бізде әрқашан теріс аралық алынады. Сонымен есептің жауабы 0-ден 2-ден 1-ге дейін. Сіздерге рубрика ұнады ма? Достарыңызбен бөлісіп, келесі жолы қандай тақырыпты талдағыңыз келеді? Соны комментарияға жазыңыз.